Құранның құбылмалы тәпсірлері бар ма? Ондай аудармалар Қазақстанда қолданылады ма? Біз негізінен мынау классикалық тәпсірлерінде Құртубидің, Ибн Касирдің, Табаридің, Әлусидің тәпсірлерін негіз аламыз. Мынау Қазақстандағы діни білім беретін оқу орындары негізінен классикалық тәпсірлерге негізделген. Тәпсір ғылымының екінші бұл кезеңі Құрандағы белгілі тақырыптар бойынша тәпсір жасау. Құрандағы экономикалық мәселелерге қатысты, Құрандағы саяси мәселелерге қатысты, Құрандағы мынау этикалық мәселелерге, ақлақ іліміне қатысты жазылған сондай тәпсірлер бар. Жалпы бұл бірінші кезең мен екінші кезеңде тәпсір ғылымының пәлендей бір Құранды теріс мақсатта тәпсірлеу көрініс таппаған. Арагідік кейбір мәселелер бойынша ихтилаф муфассирлердің арасында келіспеушілік болған, бірақ негізінен алғашқы бірінші және екінші кезеңдегі де біз муфассирлердің арасында, Құран тәпсірлердің арасында үлкен бір алауыздық жоқ деп айтыламыз, және Құран өзінің болмысына сай дұрыс тәпсірленген. Бірақ мынау 19-шы ғасырдан бастап білесіздер, ориентализм деген ғылым қатты дамыды. Батыс мынау ислам елдерін түгелі отарлау үшін, оның ішінде рухани отарлауды жүзеге асыру үшін Құран зерттей бастады. Бұларды ислам әлемінің тұтастығын бұзу үшін бұлардың сенім негізі осы бірінші Құранда жатыр. Құраннан қандай кінәрат табуға болады деген мақсатта пиғылда Құран зерттеу бастады. Мәселен, мынау кеңес үкіметінің алғашқы кезеңдерінде шығыстанушылар, Климович сияқты шығыстанушылар Құранды зерттеді. Осы кісілер негізгі мақсаты Құраннан бір кемшілік табу, Құранға сын тағу мақсатында зерттеген. Базы бір мәселелерге теріс көзқараста пікір білдірген. Кеңес одағындағы мына атеистік ілім белгілі бір деңгейде шығыстану ғылымында, оның ішінде Құрантану ғылымында да кері ықпалын тигізіп отырды. Ал ислам әлеміне қарайтын болсақ, мынау теріс бағыттағы діни ағымдар өздерінің ұстанымдарын, өздерінің сенім негіздерін, өздерінің фиқтық көзқарастарын нығайту үшін, қуаттау үшін Құранның кейбір аяттарын дәлел ретінде негіз алған. Мысалы, Құранда білесіздер, аяттар мақам аяттар және мутәшабих аяттар екіге бөлінеді. Мағынасы анық және көмескі болған аяттар болып. Осы көмескі болған аяттарды теріс бағытта бұрмалау осы деструктивті діни ағымдардың өкілдерінің негізгі ұстанымы деп айтсақ болады. Алла тағаланың Құранда қолы бар, жүзі бар, Алла тағаланың аршы бар деген сияқты аяттар бар. Осы аяттарды пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уассаламның өзі мағынасын бір Алла біледі деп тәпсірлеген. Ал алғашқы сәләф дәуіріндегі сахабалар, табиіндер, таба табиіндер де осы пайғамбарымыздың жолын ұстанған. Ол аяттар қалай келсе, оны сол мағынада солай өткізіп жіберту де ұстанған. Яғни бұны тафвид деп айтады. Оған мағына бермеген. Бірақ 9-шы, 10-шы, 11-шы ғасырларда білесіздер, ислам әлемінің үш континентіне тарап үлгерді. Бұрынғы ескі сенімдерді ұстанған, ескі мәдениеттердің өкілдері исламға өткен кезде, исламды қабылдаған кезде бұрынғы ескі сенімдерін, ескі мәдениеттерін түгелімен тәрк еткен жоқ. Бір дүбәра діни топтар пайда болды. Олар осы көмескі аяттар, яғни мүтәшабих аяттар мәселесіне қатысты өздерінің бұзық ойларын айта бастады. Бұл мәселені дұрыс реттеу үшін халаф ғалымдары, ол имам Ашқари, имам Матруи, осы екі мектептің өкілдері тәуил деген әдісті ортаға қойды. Яғни мүтәшабих аяттарға тек болжам, долбар, топшылау айтады. Дәл мағына бермейді, дәл мағына берсе ол діннен шығу жоқ болып саналады. Бұл мәселелерге қатысты жақсы пікірлермен, бұл бос жатқан алаңды жақсы пікірлермен толтыруды негізге алды. Өйткені бұл алаң бос жатқандықтан жаңағы біз айтқан діни дүбәра топтардың өкілдері өздерінің бұзық теріс пікірлерін тоғыта бастады осы алаңға. Сол арқылы мұсылмандардың сенім бұзылғысы келді. Осыдан қорғану үшін тәуелі әдісті ортаға шыққан еді. Енді
мынау вестернизация немесе батыс империализмі 17, 18, 19 ғасырларда күшейген білесіздер. Осы кезде мұсылмандарды рухани тұрғыдан отарлау үшін осы біздің сенім негіздерімізге қатысты, сенім негіздерінде кілтифян тудыра алатын мәселелерге қатысты олардың шығыстанушы ғалымдары да жұмыс істей бастады, отарлауға қызмет ете бастады. Соның бірі қазіргі сәләфилік ағымның өкілдері Құранның мутешабих аяттарына мағына беріп, мұсылмандардың сенімін бұзуға қазір атсалысып жүр. Соның бірі Эльмир Кулиевтің Құранға жасаған аудармасы және сүндірмесі. Осында мутешабих аяттарға қатысты ашық сүндірмелер жасаған. Біздің имам ағзам Абу Ханифа мәзхабы және Матруиди мектебінің сенімдеріне қай жегілетін. Біздің еліміздегі қазір негізгі теріс тәпсір немесе Құран аудармасы осы Эльмир Кулиевтің Құран аудармасы осы саналады.